Елімізде кәсіпкерлік саласына қатысты 80-нен аса заң бір құжатқа топтастырылды. Бүгін сенат депутаттары кәсіпкерлік кодексін екінші оқылымда мақұлдап, жоба елбасының қарауына жол тартты. Заң күшіне енсе, әсіресе жаңадан іс ашып бизнеске бет бұрғандардың жұмысы жеңілдемек. Өйткені кәсіпкерлердің құқығы мен қызметі, рұқсаттар мен хабарламалардың түрлері, мемлекеттік қолдауға қол жеткізу тетіктері сияқты мәселелер осы құжатта толық қамтылған. Яғни кәсіпкер қат-қат құжатты атқарып бас қатырмайды. Тексеріс жүргізетін мемлекеттік органдарға да бұл өте тиімді. Сонымен қатар, саладағы кем-кетікті қадағалап, кәсіпкерлерге қолдау көрсететін арнайы уәкілді президенттің өзі тағайындайды. Аталған уәкілдің жөніндегі норма негізі ұлттық кәсіпкерлер палатасы туралы заңға өткен жыл декабрьде біз енгізгенбіз. Бірақ онда оны тағайындайтын жаңағы ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төралқасы еді. Бұнда оның мәртебесін өсіріп отыр. Яғни бұл жерде ол уәкілді президент өзінің өкімімен тағайындайды 4 жылға. Міне, бұл да кәсіпкерлікті қолдауға бір бағытталған үлкен бір норма деп есептейміз.